Сәлем, достар. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін қызылшадан икра жасаймыз. Ол үшін бізге керек болады сәбіз, қызыл бұрыш, қызылша, қызанақ. Барлығын мясорубкадан өткіземіз. Алдымен қызып тұрған майымызға пиязымызды салып қуырамыз. Он минуттай қуырамыз. Одан соң үстіне сәбіз қосып 15 минут қуырамыз. Алдыңғы видеода менде пияздың туралғаны көрінбеді. Пияз, сәбіз және қызылша барлық ингредиенттердің барлығын мясорубкадан өткіземіз. Арасын 15 минут салып отырып қуырып араластырып қайнатамыз. Қызып тұрған сұйық майға, сұйық майымыз 400 мл кетеді. Пиязымыз, сәбізіміз, қызылшамыз, соңынан қызанақты саламыз. Барлығын бірге отырып қайнатып араластырып икрамызды дайындаймыз. Барлығын қайнатып болғаннан кейін бір сағаттай уақыт өтеді. Оған үстіне тұз және шекерімізді саламыз. Қалауымызша қара бұрыш қосамыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін, тұзы сіңгеннен кейін банкілерімізге салып қоямыз. Банкілерімізді стерилдеп алдын ала дайындап қойып қоямыз. Менен 6 литр банкі шықты 1 литрден. Қыстыгүні таптырмас қыстық тағам. Әдемі қызыл болып, дәмді болып шығады. Менен 6 литр банкі шықты. Сіздер жеп көріңіздер. Қыстыгүні таптырмас тағам. Ас болсын.